Хабарымызды жалғастырамыз. Қаңтар оқиғасына қатысты тағы бір лауазымды тұлға қамалды. Бұл жолы Алматы облыстық ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің бұрынғы басшысы қызметін асыра пайдаланғаны үшін 6 жылға бас бостандығынан айырылды. Соттың мәліметінше Сәбет Құрманалиев 5 қаңтарда өзінің жеке құрамына департамент ғимаратын қорғамауға бұйрық берген. Тіпті қызметтік және құпия құжаттарды жойып барлық қызметкерлерге үйлеріне қайтуын талап етті. Осылайша ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментін басып алуына жағдай жасаған. Енді осы әрекет үшін Құрманалиев 6 жылға сотталып, генерал-майор шенімен марапаттарынан айыру көзделген. Сот үкімімен сотталушы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 362 баптың 4 бөлігі бойынша кінәлі деп танылды. Және оған 10 жыл мерзімге құқық қорғау органдарында белгілі бір лауазымдарды атқару құқығынан айыра отырып, 6 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Қазақстан Республикасының президентіне сотталушыға қатысты ұлттық қауіпсіздік генерал-майоры арнаулы атағынан және мемлекеттік марапаттар мен ордендерден айыру туралы ұсыныс енгізілді.